Баршаларыңызға қайырлы күн достар. Менің парақшама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді болып шығатын мясной пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Өте қарапайым рецепт, мен отбасына ұнайды. Ең алдымен мен YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Толық рецептісін описаниеда қалдырамын. Ең алдымен бізге салмасын дайындап алу керек. Яғни пирогтың ішіне не қосамыз, яғни жуан аламыз, осылай көбек қылып турап аламыз. Дәл мантыға қалай тураймыз, жуаны да картошканы да солай турайсыздар. Картошканы сәл аздау қоссаңыз да болады. 3 штук жеткілікті, средний болса. Менікі кішкентай болғандықтан мен көбірек қостым, байқасаңыздар видеодан. Осылай барлығын кішкентай көбек қылып турап аламыз. Пешімізді қыздыртамыз, табамызға майды қойып, бірінші алдымен жуаны шамалы бір қуырып аламыз сарғайғанша. Үстінен фаршымызды саламыз. Тағы жақсы араластырып 5-10 минут қуырып аламыз. Ең соңында картошкамызды саламыз. Үшеуін бірге қосып, жақсылап қуырып аламыз. Тұзымызды, бұрышымызды қосып араластырамыз. Дәмдеуіштер қоссаңыздар да болады. Осылай жақсылап араластырып қуырып аламыз. Салмамыз дайын болды. Ендеше қамырымызға көшейік. Қамыр біздің сұйық болады, қою, қою болады. Ең алдымен жұмыртқаларымызды осылай жарып аламыз. 3 жұмыртқа кетті менде. Блендермен жақсылап араластырамыз. Үстінен қаймақ қосамыз. Тағы да араластырып аламыз. Осылай ұнымызды ситадан өткіземіз. Егер де ұныңызды ситадан өткізсеңіз, қамырыңыз жақсы көтеріледі. Сондықтан мен ситадан өткіземін ұнды. Енді блендермен жақсылап араластырамыз. Бір қалыпты массаға келгенше араластырып аламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болып қалды. Жақсылап тағы да бір араластырып аламыз. Енді осылай формамызды дайындаймыз. Пергамент төседім астына. Бірінші жаңағы қамырымыздың жарты бөлігін ғана саламыз. Оның үстіне жаңағы дайын салмамызды саламыз осылай. Бәрін бір қалыпты қылып тегістеп салып шығамыз. Ең үстіне жаңағы қалған қамырымыздың жартысы қалды ғой, соны осылай үстіне жағып бірдей қылып шығамыз. Енді 180 градус қызып тұрған пешке саламыз. Осылай жағып алып. Пирогымыздың түрі осындай болуы тиіс. Бұл қазір пешке салған соң жақсылап көтеріледі. Пешке саламыз. Осылай қызарғанша күтіңіздер. Бір 40 минуттай болады шығар, 45. Міне біздің пирогымыз дайын болды. Бұл негізі өте үлкен болып көтерілген болатын. Мен бірден салқын жерге қойып, тез суысын деген ниетпен пирогым отырып қалды. Негізі бұл воздушный болып кәдімгі көтеріледі. Дәмі де өте ерекше, жұмсақ болып шығады. Жасап көріңіздер, сізге ұнайды деген ойдамын. Келесі қандай видеолар, қандай рецепттер түсіремін, комментарияға жазып кетсеңіздер болады. Ас болсын, сіздермен бірге болған Айман. Келесі кездескенше.